2017 жылдың 17 наурызында Қостанай қаласындағы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебі көктемгі наурыз мейрамын кең көлемде атап өтті. Әз наурыз мейрамы тату-тәтті ғұмыр кешіп жатқан көп этносты халқымыздың әрбір өкіліне ортақ қуаныш. Ұлыстың ұлы күніне орай ұйымдастырылған мерекелік думанды көруге келгендердің қатары жылдағынан көп болды. Әз наурыз шашу шашылып, қонақтарды құшақ жая қарсы алумен басталды. Салтанатты шара мектеп алаңында ұйымдастырылды. Мерекелік безендірудің ең басты элементі қазақ ауылы. Мектеп алаңындағы киіз үй салтанатты думанға ерекше әсемдік беріп тұрды. Жұртшылық бірін-бірі ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деп құттықтап, жылы лебіз ізгі тілектерін жеткізді. Наурыз құтты болсын! Құрметті қауым, бүгінгі ұлыстың ұлы күні, жыл басы көктем мерекесімен құттықтаймын баршаңызды. Еліміздің тыныштығын, халқымыздың бірлігін, туған туысқанның татулығын берсін. Осы мереке жылда мерекеден мерекеге, қуаныштан қуанышқа жете берейік. Happy to be here for the Nowruz celebrations at Nazarbayev Intellectual School of Kostanay. Thank you for inviting us, and we think it will be a good time. Everyone in Kazakhstan, Nowruz, құтты болсын. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда демекші, көпшілік мектеп алаңындағы ұлттық салт дәстүр, қазақ күресі ойын түрлеріне белсене қатысып жатты. Киіз үйде жайылған дастархандағы ұлттық тағамдардан наурыз көжеден дәм татты. Мерекелік бағдарламамен қатар наурыз мектептің ішінде шеберлік сағаты мен қолданбалы өнер көрмесін тамашалау сияқты шараларға ұласып жатты. Наш класс 8G ко дню праздника Наурыз показывает мастер-класс по изготовлению кулонов, сережек и лисичек и по технике папье-маше. Данный вид искусства называется шерстяная живопись. Он заключается в том, что мы накладываем цвета друг на друга. Вот, могу продемонстрировать. Вот так вот аккуратненько ложим. Мы их отделяем, чтобы салфетка могла приклеиться. Затем мы приклеиваем ее к непосредственно самой тарелке и наносим также дополнительный рисунок, то есть покрываем ее цветом. Наурыз мерекесі жиналған қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады.